Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Алдымен аңдатпаға шолу жасайық. Сібір жарасынан қаза тапқандардың өлімі Қарағандыдағы билік өкілдерінің салғырт қарағанынан туындаған. Сондықтан кінәлілер жазалануы тиіс. Кеншілер астанасына жұмыс сапарымен келген үкімет басшысы Кәрім Мәсімов осындай бұйрық берді. Елбасы жүлдесін сарапқа салатын Қазақстан барысы турниріне аймақтық іріктеу кезеңі аяқталды. Биыл 6-шы рет өткізгелі отырған ақтық сайыста облысымыздың намысын Асыл Бәрменов пен Бекзат Ахметбеков қорғайтын болады. Қаламызда арқа елінің тумасы атақты музыкант Болат Сыздықовты еске алу кеші өтті. Концертке бірқатар өнер жұлдыздары мен марқұмның бала күнгі достары жиналды. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағанды облысына премьер-министр Кәрім Мәсімов жұмыс сапарымен келді. Үкімет басшысы ресми жұмыс сапары аясында Шет ауданында сібір жарасы ауруының шығуына байланысты кеңес өткізді. Бұдан бұрын белгілі болғандай, Қарағанды облысы Шет ауданының Еркіндік ауылында сібір жарасы ауруы тараған. Бүгінгі таңда түйнеме ауруына шалдықты деген күдікпен 8 оқиға тіркелді. Оның ішінде 2 адам көз жұмды. Осыған байланысты аталған елді мекенде төтенше жағдай режимі жарияланды. Министрлер кабинетінің басшысы облыс әкімінен бастап аймақ шенеуніктерін жауапқа тартуды тапсырды. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Премьер-министрдің жұмыс сапары Сарыарқа әуежайынан басталды. Одан кейін үкімет басшысы сібір жарасына байланысты туындаған факты бойынша жиын өткізді. Кеңес барысында қолға алынып жатқан шаралар туралы Қарағанды облысының әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков баяндады. Талдау қорытындыларын алғанға дейін аймақта төтенше жағдай режимі жарияланды. Ауылдан ет сүт өнімдерін шығару тоқтатылды. Күзет күшейтілді. Аудан әкімінің бұйрығымен өңірде жедел штаб құрылып, оның құрамына барлық қызығушылық танытқан мемлекеттік органдар кірді. Ауыл шаруашылық министрлігі өкілдері, ветеринария саласының мамандары, эпидемиологтар тобы жедел түрде жұмысқа кірісті. Еліміздің бас санитарлық дәрігері Жандарбек Бекшиннің мәлімдеуінше, аурудың таралу көздері анықталған. Айтуынша, ешбір санитарлық нормаларға сай келмейтін ортада ауру малды сойып, етін тарату арқылы індет жұқтырылған. Сондай-ақ мал қорымы болған жерлер еш қоршалмаған. Ол жерлерде мал еркін жайылатын болған. Аталмыш елді мекендегі ауру фактісі зертханада тексеріліп дәлелденді. Бүгінде 8 адам сібір жарасын жұқтырған. Дәрігерлер науқастармен олармен байланыста болған жақындарын денсаулықтарын тексеріп қадағалауда. Оларға химиялық профилактикалық зерттеу жүргізілді. Облыс әкімі айтып өткендей, қазір дәрігерлер жағынан да, санитарлық жағынан да дезинфекциялық шаралар жүргізілуде. Қарағанды облысының әкіміне өңірдегі профилактикалық және эпидемияға қарсы шаралар кешенін қабылдау тапсырылса, Ішкі істер министрлігіне аталған факті бойынша тергеуді соңына дейін жеткізу жүктелді. Кеңесті қорытындылаған Кәрім Мәсімов бірқатар нақты тапсырма берді. Ауыл шаруашылығы министрлігіне ветеринарлық қызметтердің жұмысының тиімділігіне талдау жасау, вакцинация сапасына сараптама жүргізу тапсырылды. Мал қорымдарының күйі туралы мәселені үкіметтің селекторлық отырысының күн тәртібіне жеке шығару ұйғарылды. Бұл жерде тек жүйесіздік қана бар. Жергілікті билік өкілдері дұрыс жұмыс жасамаған, қажетті шараны атқармай сыртынан ғана бақылаған. Бір-бірін итермелеудің нәтижесі адам өліміне әкеліп соқтырды. Премьер-министр денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігіне сібір жарасы дертіне шалдыққан науқастарға көрсетілген медициналық қызметтердің сапасын тексеруді және бұдан былай мұндай жағдайларға жол бермес үшін қатаң шаралар қабылдауды жүктеді. Ал аймақ басшысына кешендік профилактикалық және эпидемияға қарсы іс-шаралар қатарын қабылдауды, Ішкі істер министрлігіне тергеу ісін соңына дейін жеткізуді тапсырды. Жиналыстан кейін Кәрім Мәсімовтің ресми іссапары Теміртау қаласына жалғасты. Онда бірнеше кәсіпорындардың ұжымымен және жетекшілерімен кездесіп, қорытынды жиын өткізді. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Олжасқа бас фарман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жиналыстан кейін үкімет басшысы Нұрлы жол бағдарламасы бойынша жүзеге асырылып жатқан әлеуметтік нысандарды аралап шықты. Кәрім Мәсімовке жаңа балалар бақшасы мен тұрғын үй кешенінің құрылысы таныстырылды. Ресми жұмыс сапары барысында премьер-министр Кәрім Мәсімов жанұя тұрғын үйінің құрылысымен танысты. Тұрғын үй кешені өңірлерді дамыту 2020 бағдарламасы аясында Самұрық-Қазына жылжымайтын мүлік қоры арқылы баспана бағыты бойынша салынып жатыр. Кәрім Мәсімовке облыстық әкімдік өкілдері айтқандай, тұрғын үй қазақстандық өндірістің инновациялық панельдері арқылы салынуда.
Программа очень актуальна, и сейчас уже договоренность есть, приступаем к строительству нового комплекса «Жануя-2», вот здесь вот на строительной площадке. То есть тоже даст нам возможность ввести одну квартиру. В целом реализация вот этих государственных программ нам позволит ввести в эксплуатацию в 2017 году 97 тысяч квадратных метров жилья или 1809 квартир. А это почти 13% от всех очередников города Караганды. Құрылыс жобасы Саран қаласындағы үй салу комбинатының қуаттылығы жүктемесі ескеріле отырып құрылды. Онда Қазақстанда бұрын шығарылмаған құрылыс саласына арналған жаңа өнімдер пайдаланылмақ. Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров атап өткендей, аталған өнімдер мен нысандарды салу құрылыс мерзімін 30-35% және еңбек шығынын 30% азайтуға жол ашады. Бұл жұмыс сапасына кері әсер етпейді. Сонымен қатар жобада пайдаланылатын технология тұрғын үй құрылысының 1 шаршы метрінің құнын 20% қысқарта алады. А тепловых потерь на 25,7 тысяч метрокалорий в год, повышение надежности и улучшение качества теплоснабжения 385 многоэтажных жилых домов. Деление нашего города. Здесь хотелось бы отметить, что мы использовали полностью казахстанское содержание. Наши заводы загрузили предизолированные трубы, да, бетонные лотки, инертные материалы, асфальтобетон. Здесь полностью казахстанского содержания. Сондай-ақ Кәрім Мәсімов Қарағанды мемлекеттік техникалық университетіне де бас сұқты. Оқу ордасында үкімет басшысы үдемелі индустриялық-инновациялық дамудың екінші бес жылдығына арналған мамандарды дайындаудағы оқу барысымен, кәсіби магистратураның жаңа білім беру бағдарламаларымен танысып, инновациялық технологиялар зертханасы мен инновациялық жобалар көрмесін қарап шықты. Один из инновационных центров. 68 фондов на сумму 2-3, с какими акцентами металла, а также казахмис. 8 пакетов получили, 2. Үкімет басшысының назарында болған тағы бір әлеуметтік нысан Қарағандыдағы жаңа балабақша болды. Басшылық өкілдері премьер-министрге балабақшаның шілде айында қолданысқа берілетінін айтты. Әзірге 20 баладан 16 топ болмақ. Мектепке дейінгі жаңа құрылымдық мекеме 320 орынға арналған. Айта кету керек, нұрлы жол бағдарламасы Қарағанды аймағында айтарлықтай қарқынмен дамуда. Қазір тұрғын үй құрылысы нысандарын инженерлік желілермен қамтамасыз ету жұмыстары белсенді жүргізілуде. Меруерт Толкиева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Биыл 6-шы рет жалауы желбірейтін Қазақстан барысы турниріне аймақтық іріктеу кезеңі аяқталды. Қазақ күресінен елбасы жүлдесі үшін еліміздің 5 аймағының ізін ала Қарағанды өңірінде Қазақстан барысы финалына жолдама алған спортшылардың есімін жариялады. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков ақтық сайыста Қарағандының намысын қорғайтын қос түйе палуанға ақ жол тілеп иықтарына шапан жапты. Асыл Бірменов осымен 4-ші мәрте Қазақстан барысы жобасының ақтық айқасында бақсына қалы тұр. Қарсыластары арасында алсай деген лақабатқа ие. Ол биыл Қазақстан барысы турнирінің ақтық сайысында Қарағанды облысының намысын қорғайтын болады. 2014 жылы күміс белбеуге ие болған балуан бұл жолы финалда барымды саламын дейді. Енді бұл дайындық өзіміздің ойымызша өтті деп айтуға болады. Осы 1,5 айдың ішінде өзіміз әдіс айла тәсілдерімізді дайындап, осы қарсыластарымызға өзіміздің бір тосын сыйымыз деп айтуға да болады. Сондай дайындап қойған едік. Барлығы осал емес. Енді осы Қарағанды облысында осындай бір алтын белбеуді осы облысымыз, орталық Қазақстан Қарағанды облысымызға осы басшыларымызды өзіміздің туған туысқандарымыз қуантсақ па дегенді айтуға да болады. Облыстық турнирде топ жару оңай емес, жыл санап қазақ күресіне ден қойған балуандар саны артып келеді. Облыстық жарыстың финалисі Бекзат Мырзахметовтың айтуынша, бұл жылы аймақтық сынның финалына жетуде біраз қиындық туғызған. Бұйыртса, биыл облыс намысын абыроймен қорғаймын деген үміттемін дейді. Әзірше бәрі дұрыс, Құдай қаласа, бір Аллаға сеніп, үш күнде бағымыз жанса, бәрі ойдағыдай болады. Бірінші үштікке кіруге мақсат. Әрине, отқан жақсы, ел намысын абыроймен қорғап үйге оралсақ, нұр үстіне нұр болады. Бір аптадан кейін аймағымыздың абыройы үшін боз кілемде белдесетін балуандарға облыс әкімі ақ жол тілеп, иықтарына шапан жапты. Нұрмұхамбет Әбдібеков Сарыарқа барысының турнирге дайындықтарын сұрап білді. Чтобы они добились хороших результатов. Сайыстары бақтары жансын деп тілеймін. Жоғары көрсеткіштерге қол жеткізсін. Біздің қарағандылық спортшылар қашанда болсын алдыңғы орындардан көрініп жүреді. Тек сәттілік тілеймін.
Естеріңізге сала кетейік, бұған дейін финалға жолдамалған 36 балуанның 4-теуінің қанынан допинг табылып, жарыстан шеттетілген болатын. Абырой болғанда тексеруден өткен біздің жерлестеріміздің қан құрамы таза болып шықты. Ал елбасы жүлдесін сарапқа салатын Қазақстан Барысы жобасының финалы 3 шілде күні Астанадағы Сарыарқа велотрегінде өтеді. Бүгінде еліміздің 14 облысы мен Астана және Алматы қалаларынан үздіктердің үздік атанған 32 балуан енді елорда төрінде өтетін шешуші сында өнер көрсетеді. Қарағандық балуандар кем дегенде жүлделі үштікке кіруді мақсат етіп отыр. Дәл қазір бізде аздаған жарнамалық үзіліс, арнамызды алыстамаңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды жалғастырамыз. Қазақстандық мергендер Алтын үкі 2016 сайысының нағыз жеңімпазы атанды. Осы жарысқа Қытай, АқШ, Ресей, Беларусь, Ұлыбритания, Пәкістан елдерінің мергендері қатысты. Үздік мергендермен өткен жарыста жеңіске жеткен Қазақстанның әскери қызметшілері кезектерін өз істерінің кәсіби шебері екенін дәлелдеді. Мергендік жұптар арасындағы жалпы командалық сынақта Қазақстан қарулы күштеріне қарасты 230 әскери бөлімінің әскери қызметшілері үздік екендерін көрсетсе, ал екінші және үшінші орынды 227-50 әскери бөлімінің мергендері еленді. Бұдан кейінгі орындар 359-50, 323-56 әскери бөлімінің командаларына және Қазақстан Республикасы мемлекеттік күзет қызметінің командаларына бұйырды. 8-ші орын Беларусь Республикасының, ал 9-ші және 10-ші орындар Қытай Халық Республикасының командаларына бұйырды. Бұдан кейінгі орындарды АқШ, Ресей Федерациясы, Пәкістан мен Ұлыбритания елдері алды. Осындай кәсіптегі түрлі елдердің өкілдерімен өзара тәжірибе алмасу жарыс барысында ең бастысы деп қатысушылар атап өтті. Мергендер өздерінің кәсіби іс-қимылында қолданатын тәжірибелерімен, машықтарымен, жаңа амал-айдыларымен және практикалық іс-қимылдарымен бөлісті. Өзгеде жаңалықтар жөнінде өткен жексенбі күні Теміртау қаласының тұрғыны өз-өзіне қол жұмсамақ болды. 1958 жылы туылған азаматша араққа сылқия мас болып Самарқан су қоймасына батып өлмек болған. Куәгерлердің шақыруымен көмекке дер кезінде үлгерген төтенше жағдайлар мамандары суицидтің алдын алды. Жағалаудан 500 метр ұзап кеткен әйел өзін құтқару кезінде қатты қарсыласып судан шығармауын сұраған. 25 маусым күні Қарағанды облысы төтенше жағдайлар департаменті жедел құтқару жасағының көмегімен Теміртау қаласы Самарқанд су қоймасында бір адам құтқарылған болатын. Ол кісі құтқарылу барысында медициналық көмекке мұқтаж болған жоқ. Жалпы жағалаудан 500 метр қашықтықтан табылды. Мүмкіндігі шектеулі жандар өз өнерлерін көрсетті. Қаламызда өткен Жан Шуағы фестиваліне аймағымыздан 300-ге жуық мүгедек жан қатысты. Олар облысымыздың қалалары мен аудандарынан жиналған. Аталмыш шара биыл 19-ші мәрте өтіп отыр. Сахна төрінде тебірене ән шырқап, мың бұрала би билеген бұл өнерпаздардың мүмкіндіктері шектеулі болса да, өздерін қоғамның толыққанды мүшесі санайды. Жан Шуағы шығармашылық фестивалі алғаш рет 1992 жылы өткізілген. Дәстүрлі шара қатысушыларының саны жыл сайын артпаса кеміген емес. Саран қаласынан келген Евгения Меншикова аталмыш іс-шараға 2012 жылдан бері қатысып келеді. 15 жасынан бастап өнерге қызыққан Евгенияның репертуарындағы әндердің басым көпшілігі қазақ тілінде. Бүгінде ол жұбымен бірге туған жер әнін дайындап келген. Сахнада жүргеніне 10 жылдан асса да, әр сайыстың алдында бойын ерекше толғаныс билейтінін жасырмайды. Видим, что конкуренция. Әр сахнаға шығарда болатын толғаныс бүгінде мені айналып кеткен жоқ, бойымда қорқыныш бар. Бүгінгі бәсекелестіктің жоғары екенін көріп тұрғандықтан шығар, бірақ осы бәсекелестік алға ұмтылдырады.
Әнші мен бишілерге қосыла бүгін суретшілер мен қолданбалы декоративтік өнер шеберлері менің қызығушылық әлемім атты көрмеде өз туындыларын көпшілікке көрсетті. Қылқалам шеберлерінің арасында ерекше көзге түсетін теміртаулық Денис Хасанов. Тағдыр оның қолына қалам ұстау мүмкіндігінен айырса да, ол суретті аяғымен салады. Начал рисовать понемножку. Денистің сурет салуымен айналысып жүргеніне 7 жылдай болды. Оған шығармашылықпен айналысқан ұнайды. Сайыстар туралы естігеннен бастап дайындықты бастайды да барайық деп көндіріп жүреді. Тіпті бір аптаның ішінде 2-3 туындыны да жасап тастайды. Шара мүмкіндігі шектеулі жандардың шығармашылық қабілеттерін дамыту, жаңа үлгідегі мәдени сауық қызметін жандандыруға бағытталған. Ұйымдастырушылар мұндай басқосулар олардың қоғамға бейімделу қабілетін де арттыратынын айтады. Бүгінгі фестиваль қатысушыларының қатарында бишілер, әншілер, ақындар, көркем өнерпаздар да бар. Біздің мақсатымыз олардың тек өнерін тамашалап қоймай, көпшілікпен араласуды үйрету, адами құндылықтарды бойларына сіңдіру. Бұл әрине бүгінгі күнге дейін өз нәтижесін беруде. Фестиваль соңында қатысушылар арнайы сыйлықтармен марапатталды. Сонымен қоса шара бағдарламасына сәйкес «Мисс және мистер фестиваль» конкурсының жеңімпаздары мен жас ақын-жазушылардың үздіктері анықталды. Сымбат Санатқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда жиналған өнер майталмандары арқа елінің тумасы атақты музыкант Болат Сыздықовты еске алды. Шараның өтуіне өнерде бір жүрген достар мен әріптестері ұйытқы болған. Композитордың туған күніне орай өткізілген кеште оның репертуарындағы әндермен қоса оған арналған туындылар да орындалды. Кенеттен көз жұмған композитор, әрлеуші, мюзикола тобының гитарашысы 60 жылдығын тойлай алмай кеткен болатын. Болат Сыздықовты еске алуға арналған арнайы кешті музыкантпен бірге өз шығармашылығын бастаған қазақстандық эстрада жұлдыздары мен қарағандылық әртістер өткізді. Кештің басты қонағы мюзикола тобының әншісі Карина Абдуллина Болат туған Қарағандысына күй шығаруды армандап кеткенін айтады. Болат маған Қарағанды туралы көп айтатын, туған жері туралы өлең жазуымды сұрайтын. Оның отанына, жеріне деген махаббаты шексіз еді. Міне солай менің толғанысқа толы Қарағанды туралы шығармам дүниеге келген. Белгілі қазақстандық гитарист, композитор және мюзикола тобының әрлеушісі, Астудия тобының бұрынғы қатысушысы Болат Сыздықов 1956 жылы 21 маусымда Қарағандыда өмірге келген. Гакку және Гүлдер ансамблінде, сонымен қатар Арай тобының құрамында еңбек еткен. 1992 жылдан бастап Карина Абдуллина мен бірге мюзикола дуэтін құрып елге танылды. Бала кезден бірге өсіп, өнерде де жақын болған досы Жанбек Тілеубергенов оның өнері бәрінен бөлек болғанын айтады. Он был великим человеком. Ол тек қана өнер жұлдызы емес, биік тұлға дәрежесіне дейін көтерілді. Болатқа теңдесетін гитарист әзірге жоқ. Бұдан кейін де болады ма, жоқ па, ол да белгісіз. Ол тек Қазақстанға ғана емес, әлемге әйгілі абыройлы музыкант. Тарихта өз атын алтын әріптермен жазып кетті деп толыққанды айта аламыз. Атақты композиторды еске алу кешіне қатысқан өнер жұлдыздарымен қатар қарағандылық жанкүйерлерінің саны да аз емес. Кештің қонағы болған Ерлан Көкеев пен Кажеті тобы Болат Сыздықовтың репертуарынан Атамекен, естелік туындыларын орындаса, әнші Әлібек Сариков Болат Сыздықовтың рухына арналған әнді шырқады. Санатқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалығымен тәмамдайық. Қарағандылық Шахтер ел чемпионатының 18-ші туры аясында Атыраумен тең ойнады. Мұнайшы стадионында өткен кездесуде есеп ашылған жоқ. Айта кету керек, кеншілердің негізгі шабуылшысы Андрей Финонченко және сарға қазына байланысты жартылай қорғаушы Десли Уббинг ойын алаңына шықпады. Ойынның алғашқы кезеңінде қос командада ойын тізгінін өз қолдарына алуға тырысты. Алғашқы қауіпті сәтті кездесудің 27-ші минутында алаң қожайындары ұйымдастырды. Кеншілердің қақпасын алдымен голкипер, одан кейін қақпа бағанасы құтқарып қалды. Қарағандылықтар стандартты жағдай арқылы есеп ашудың амалдарын қарастырып көрді. Дегенмен мұнайшылар қарсыластарының ойын оқып, жағдайды ушықтыруға мүмкіндік бермеді. Үзілістен кейін атыраулықтар шабуыл қарқынын үдете түсті. Кездесудің 68-ші минутында алаң қожайындары жылдам комбинация арқылы шабуыл ұйымдастырды.
жасады. Дегенмен бұл қауіпті жағдайда нәтиже әкелмеді. Қонақтар Мақсат Байжановтың алыстан жасаған соққысы мен жауап қайтарды. Ойынның соңғы бөлігінде кеңесшілер қорғанумен болды. Шабуылдардан нәтиже шығара алмаған қос команда гол сала алмай, тең есеппен тарқасты. Тең ойын жақсы нәтиже деп ойлаймын. Сырт алаңда бір ұпай алу бастапқы мақсатымыз болатын. Тартысты ойын барысында бізде бір-екі тамаша мүмкіндік болды. Бірақ жеңіске жету үшін одан да көп қауіпті шабуылдар ұйымдастыру керек еді. Енді Йозеф Вукушичтің шәкірттері 2 тамыз күні өз алаңдарында Тараз командасына қарсы ойнайды. Әзірге Шахтер турнирлік кестеде 10-шы орыннан жоғары көтерілер емес. Алмас Мұсабеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аптаның алғашқы күніне келген айшықты ақпараттар міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Назарларыңызға рахмет. Жағымды жаңалықтарымыз көп болсын.